Құрметті достар, мен бүгін өзімнің жаңа YouTube каналын бастағалы отырмын. Бұл YouTube канал арнайы қазақ аудиториясына арналған және күнделікті қоғам көкейінде жүрген мәселелер мен жаңалықтарды талқылауға арналған канал. Бұл каналдың құрылу себебі бірнеше себептері бар. Бірінші себебі бұл әрине мына қазақ желілерде, әлеуметтік желілерде қазақ тілінде контенттің аздығы. Сол контенттің көбеюіне үлес қосу үшін және сапалы контенттің көбеюіне үлес қосу үшін мен осы каналды ашып отырмын, арнайы ашып отырмын. Бұл каналда мен каналдың аты Марғұлан не дейді деп аталады. Бұл каналда менің өзім жеке пікірім және әрбір жаңалықты маңызды қоғамның көкейінде жүрген не аузында жүрген жаңалықтарды мен талдап, оларды сараптап, өзімнің ойларыммен сендермен бөлісемін. Егер осындай канал сіздерге ұнаса, онда каналға жазылыңыздар. Лайк басам десеңіздер, лайк басыңыздар, астына коммент салсаңыз мүлдем жақсы болар. Сонымен кеттік. Ал енді достар, бүгін талқылайтын 4 жаңалығымыз бар. Осы 7-ні дүрліктіріп, осы қоғамымыздың көкейінде аузында жүрген осы 4 жаңалықты талқылайық. Бірінші жаңалық ол Таразда болған оқиға, 12 жасар жас қызды зорлап кеткен қылмыс жөнінде. Екінші жаңалық ол Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 120-ші бабының, зорлық туралы бабының қатаюы және қатаңдатуы. Үшінші жаңалық ол Олеся Кексель туралы, ол біздің Қазақстан бас прокуратурасының арнайы тергеушілерінің тобының басқарушысы туралы. Оған қарсы қылмыстық іс ашылған біліп, соны талқылаймыз. Үшінші жаңалық ол Эйр Астананың 30 жаңа су жаңа бойын сатып алған контрактісі бойынша бүгін сол жөнінде сөз көтереміз. Сонымен бірінші жаңалық. Таразда жақында болған оқиға 12 жасар жас қызды даладағы тұрған әжетханада ересек адам зорлап кетті. Әрине ол өте қайғылы жаман жағдай, бірақ соның осы жаңалықтың мен себептері мен салдарын айтып келіп отыр. Бұл жаңалықтың болу себебі екі нәрсе. Ол бірінші далада орналасқан әжетханалар проблемасын көтеріп отыр. Екінші жалпы біздің осы зорлық қылмысы жөнінде болып жатқан ахуалды көрсетіп отыр. Даладағы тұрған әжетханаларды айтып кететін болсақ, бұл үлкен проблема. Мен көптен бері бұны көтеріп отырмын. Жалпы Қазақстанда 7514 мектеп болатын болса, соның 2514 мектебінің әжетханалары далада орналасқан. Олар енді әжетханалар емес, ол далада тұрған тесіктер, желден қоршалған жай жердегі тесіктер. Сол біздің балаларымыз далада қоршалған тесіктерге барып тұр әлі күнге шейін. Енді біз 30 өркениетті елдердің ішіне кіреміз деп отырмыз. Біздің барлық мектептеріміздің 30%-ның әжетханалары далада тұрса, біз өркениетті елдер қатарына қалай кірмекшіміз? Әрине бұл өте үлкен проблема, бірақ бұл проблема шешу үшін бас аяғы 500 миллион доллар ғана ақш доллары керек болып тұр. Өйткені Қазақстан бойынша 10 мың әжетхана құру керек, оның ішінде 2,5 мыңы мектептерде, ауылдық мектептерде 1,5 мыңы ауылдық ауруханаларда, 2 мыңдай жол бойында трассаларда тұрғызу керек, оның ішінде қалалардың ішінде қою керек. Соның бас аяғы 10 мың әжетхана. Оны қолымыздан келеді, үкіметтің де қолынан келетін нәрсе 500 миллион доллар. Салыстыра келетін болсақ, салыстырмалы түрде, мысалы Азиядан айтатын болсақ, 2 миллиард 700 миллионға түсті ғой бізге. Ал экспен айтатын болсақ, 2 миллиардтан астам долларға. Ал енді астаналық мына LRT жүйесін айтып отырмыз. Ол LRT жүйесі бізге 2 миллиард 100 миллионға түсіп отыр. Басы сонда оның ішінде жүретін 200 мыңдай адам ғана. Емесе мына Шортандыдағы орналасқан мына шаңғы трамплинін алатын болсақ, 300 миллионға жуық қаражат жұмсалды соған. Ал енді 500 миллион доллар қолымызда, қалтамызда да, қолымызда да бар нәрсе ғой, осы проблеманы шешуге болатын нәрсе. Ол жаңағы Тараз жаңалығының бір салдары, не себептер деуге болады. Ал екінші ол жаңағы зорлау қылмысының ахуалы. Біз Қазақстан ТМД елдерінің арасында мынау зорлау қылмысын алатын болсақ, бірінші орында тұрмыз.
ол деген үлкен ұят нәрсе, біздің әдептілігіміздің, инабаттылығымыздың әбден құлдырап күйзеліске түскен жағдайды көрсетіп отыр. Әрине, бұны қылмыстық кодекспен 120-ші бабымен оны орнына келтіруге болады, оны қатаңдатуға болады. Оны мысалы біздің қоғамымыз айғай-шу шығарып, мына билікке өзінің дауысын жеткізіп, билік оны қатаңдатып жатыр. Бірақ оның салдары мен зардаптары қандай, соны талқылап көрейікші. Бірінші салдары әрине зорлау қылмысының саны төмендейді. Ол өте жақсы нәрсе. Екінші, ол татуласу бағасы өседі. Екі жақтың жаңағы зорлаушы мен оның құрбанының арасындағы татуласу бағасы жоғарылайды. Өйткені жаңа заң бойынша татуласуға мүмкіндік жоқ. Сондықтан әрине мынау зорлаушы мен құрбанның арасында, әсіресе зорлаушы тарапынан ол енді көп ақша шығарып, татуласуға тырысады. Сотқа тергеуге жеткізбей. Ол екінші салдары. Бірақ мынау жағымсыз зардаптарын алатын болсақ, әрине енді мына қылмыстық істің жазасын қатаңдатқан сайын өлтіру қылмысы, адам өлтіру қылмысы көбейеді. Өйткені мынау зорлаушыға, озбыршыға өзінің құрбанын өлтірген тиімді болып келеді. Өйткені өзінің құрбанын өлтірсе, ол мына қылмыс жөнінде ешкім жеткізе алмайтынын біледі, оны дәлелдеу қиынырақ болып түседі. Сондықтан осы зардапқа біз назар аударуымыз керек. Ол бір. Екінші, енді ер адамдарды ер адамдарға болса жасап шығатын алаяқ қыздар көбейеді. Өйткені көп нәрселерді мына кісі мені зорлады деп сондай арыз жазып ер адамдарға көптеген жала бастайды. Сондықтан мына Қазақстан қылмыстық кодексінің 130-ші бабы, жала жабу жөніндегі бабын, соның жазасын көтермесек осындай жалалар көбейе бастайды. Ол екінші. Үшінші, енді мына қылмыс ауыр қылмысқа айналғаннан кейін онда әрине көптеген зорлаушылар, қылмыскерлер сотпен, тергеушілермен заңсыз келісуге көбірек өздерінің күштерін жұмсап, көп ақша бөледі. Сондықтан бұл жемқорлық одан сайын арта түседі. Сондықтан біз осы бастан мына жемқорлық үшін жазаны, жемқорлық баптарының жазасын үлкейтуіміз керек. Жалпы Қазақстанға келетін болсақ, жемқорлық деген ол есірткімен, қару-жарақ сатқанмен бірдей, оның зияндығы тура сондай, одан кем емес. Өйткені мына жемқорлық деген біздің медицина саласы болсын, білім беру саласы болсын, әсіресе мынау тергеу саласы мен сот саласын құртып жатыр. Енді мынаны жазасын қатайтқаннан кейін не болады? Әрине, бұл жемқор құқық қорғау органдарының жұмыскерлері мен сот жұмыскерлерінің бағасын өсіреді, жемқорлық одан сайын аса түседі. Сондықтан мына жемқорлық үшін жазаны қатайту керек. Енді біз құқық қорғау органдары деп отырмыз ғой, бұл жалпы бап, кім тергеуші, кім соттаушы, сондай сөзге, неге сұраққа жауап беру керек. Бұл тергеушілер құқық қорғау органдары деп отырмыз ғой, бірақ ол дұрыс сөз емес. Жалпы бұлар күш органдары, немесе мәжбүрлеу органдары деп атағанымыз дұрыс. Нағыз құқық қорғау, адам құқығын қорғау органы ол сот. Бірақ біздің сот жүйеміз мына атқару құдіретіне бағынады. Сондықтан оның бәрі бір болып тұр ғой. Мысалы, демократия елдерінде сот жүйесі бір бөлек, атқару жүйесі бір бөлек, заң жасау жүйесі бір бөлек. Бізде өкінішке орай осылардың бәрі бір жүйеге, атқару жүйесіне бағынады. Сондықтан енді біздің критикалық жеріміз ол сот жүйесі. Сондықтан қазір осы жемқорлыққа қарсы қатты жаза енгізбесе, сол жерде көптеген қателіктер, сол жерде көптеген жемқорлық пайда болады ғой деген күдігім бар. Енді келесі жаңалыққа келетін болсақ, келесі жаңалығымыз ол Алексей Кексель туралы. Ол біздің Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының жанындағы арнайы тергеушілер тобының басшысы
кезінде мына қаржы полициясының мына тергеу департаментінің бастығы болған адам, жалпы барлық үлкен істермен айналысқан адам. Соған осы жетте соған қарсы қылмыстық іс ашылды. Өйткені ол тергеу кезінде көптеген өзінің жаңа нелеріне, құрбандарына жаңа не қолданған дейді, азаптау тәсілдерін қолданған дейді. Енді бұл жерде көптеген адамдар күлкіге көтереді, әйел адам қалай азаптай алады деп. Жоқ, мына тергеушінің қолында көптеген азаптау құралдары бар. Біріншіден мысалы 7-8-10 сағат тергеу жүргізуге болады. Оны жаңа тергеуші кабинетінде ұстап, оны қорқытады. Содан кейін аппаратты абақтыға отырғызып қояды. Абақтыға оның камерасына жанына жаңағы күрделі қатал баппен отырған адамдарды отырғызып қойып, оларға тапсырма береді, ананы ұр деп. Сондай оқиғалар көп болды мысалы. Мен өзімнің таныстарым арқылы білетінім және жақсы жақын адамдарымда болды тергеу астында жүрген. Мен өзім 6-7 жыл бойы қылмыстық тергеудің астында жүрген адаммын. Сондықтан олардың тәсілдерін білемін және осындай мүмкін бе, мүмкін емес деген сұраққа мен нақты айтарым, мүмкін. Және мен осы жаңалыққа сенемін. Алексей Кексель өзінің тергеу кезінде осындай азапты қолданды дегенге сенемін. Ал енді бұл қылмыстық іс ашылды, сонда бұл жүйеде жағдай жақсарып келе жатыр ма деген сұрақ туындайды. Жоқ, жақсарып келе жатқан жоқ. Бұл жаңа күш органдарының арасындағы болып жатқан соғыс. Бұл жүйенің өзгеруіне байланысты емес. Жүйе өзгеріп жатқан жоқ. Біз демократия жаққа жылжып келе жатқан жоқпыз. Жоқ, бұл күш органдарының өзара соғысы, жанжалы. Олар не үшін соғысады? Не ақша ағымы үшін, немесе өздерінің биліктерін ұлғайту үшін. Әрине, ол министр деңгейіне, не сенатор қожамжар деңгейінде шешілетін нәрселер емес, ол соғыс, ол жоғарыда шешілетін нәрсе. Ал енді ішкі министр Тұрғанбайды алатын болсақ, ол кімге бағынады? Әрине, қауіпсіздік кеңесіне бағынады. Сондықтан бұл менің ойымша, осы өтпелі заманда күш органдары күшеймес үшін бір-бірін қырылыстырып, соғыстырып қойған арнайы сонда істеліп жатқан сценарий деп ойлаймын. Енді оны кімнің істеп жатқанын өздеріңіз де білесіз. Ал енді біз қоғамға келетін болсақ, бұл бізге жақсы жаңалық па, жоқ жаман жаңалық па, соны айта кететін болсақ, әрине бұл бізге жақсы, қоғамға жақсы. Мына күш органдары бір-бірімен қырылысқан сайын, төбелескен сайын демократия болмағандықтан, әйтеуір сондай болса да адам құқы сақтауы өседі және қоғамға бұл тиімді. Өйткені осы күшті органдардың, мәжбүрлі органдарының ауыз жаласқаны, біршілігі қоғамға өте жаман тиеді. Олардың арасында ешқандай ауыз біршілік болмаған қоғамға өте жақсы. Сондықтан бұл жаңалық жалпы қоғамға жақсы деп есептеймін. Төртінші талқылайтын жаңалығымыз, ол осы жетте болған жаңалық, Air Astana Flyer Stan үшін 30 су жаңа Boeing сатып алды деген контрактіге қол қойды деген жаңалық. Енді осыған ел ұшу ете қалды, көптеген сарапшылар, ой, бұл дұрыс емес деп әңгіме қозғады. Өйткені алған Боингтары, Боинг 737 Макс деген Боинг, былтыр алдыңғы жылдары екі апатқа ұшыраған Боинг, жаңа болғанмен де. Боинг өзінің қателіктері, мына өндіріс кезінде жасалған қателіктерін мойындап, жауапкершілікті алып, оны өндіруді тоқтатқан болатын. Ал енді көпшіліктің айтуы бойынша былай тоқталған Боингтерді, қауіпті Боингтерді неге сатып алды деп сондай сөз көтеріп жатыр. Менің ойымша, мен өзім ұшқышпын, өзімнің ұшқыш куәлігім бар және ұшу саласына әуе тасымалдау саласына өзінің біріне болғаннан кейін, білімі болғаннан кейін айтып отқан себебім, өз пікірімді айтып отқан себебім, ол бұл сала өте күрделі сала.
бұл оңайлықпен, бұл машина емес, мысалы машинаның өзі де ондай болмайды. Егер Boeing шығарды ма өзінің ұшағын, екі апат болған сол өздерінің олқылықтарын мойындады ма, одан кейін осы оларды бақылау, американдық оларды бақылау комитеті оған, оларға ешқандай жаңа рұқсат берілмейді. Ол оған 100 рет, 1000 рет оның қауіпсіз екенін дәлелдемей тұра, оған американдық мынау әуежайын байқалайтын комитет рұқсат бермейді өндіруге. Ал енді ол самолетке, ұшаққа жаңағы ұшуға рұқсат берілмесе, оны пайдалануға рұқсат берілмесе мына американдық билік жағынан, онда бұл контракт өмірге келмейді де, Flyers-тан бұның орнына басқа Boeing-не басқа ұшақтар сатып алады деп ойлаймын. Өйткені рұқсатсыз ұшақ сатуға мүмкіндік жоқ. Сосын ұшақтарды шығарғанда оларды шығарып ангарға қойып қоймайды ғой. Бұл Boeing заказдар жинап жүр, бұл өзінің ана ангарда тұрған ұшақтарын сатып жүрген жоқ. Сондықтан менің ойымша бұл оған тұрмайтын, ондай әңгімеге тұрмайтын нәрсе, одан қорықпау керек. Егер Boeing бұл ұшақты ары қарай өндіретін болса, оның қауіпсіз жағынан күмән болмау керек деп ойлаймын. Өйткені екі рет оның үстіне осындай апаттар болған ұшақ, оны не конструкциясын өзгертеді, не басқасын өзгертеді, бірақ мүлдем қауіпсіз ұшақ болатыны әбден сенімдімін. Сонымен қатар тағы айта кететін жай, жалпы осы тәуелсіз 30 жылдың ішінде менің ойымша Қазақстан үкіметінің бір жақсы істеген үлкен жақсылығы ол мына Air Astana компаниясының құрылымы. Air Astana компаниясына мен өте көзқарасым өте жақсы, бірақ оның билет бағасы өте жоғары, бірақ наразылығым бар, билет бағасы өте жоғары. Енді соған қарап мына билеттің Flyers-тың құрған компаниясының құрған себебі мен өте қуантарлық жағдай деп ойлаймын. Оның үстіне оның 30 Boeing сатып алса, онда Flyers-тарымыз Air Astana-дай ірі компания болады деген сенімдемін. Сондықтан мен бұл жаңалықты тек қана қоштап қуанып отырмын. Бұл қуанатын жағдай, бұл сынайтын жағдай емес. Егер айтып отырмын, қайтарып кетейін, егер ол ұшақ бір қауіпсіз қауіп төндіретін, бір ешқандай бір күмән келтіретін болса, онда американдық билік оған рұқсат бермей шығаруға. Бұл Boeing ол тек қана американдық компания емес, дүниежүзілік компания ғой. Тек қана Қазақстанға сатып жатқан жоқ қой. Қазақстанға сатар бұрын олар осы өзінің ұшақтарын Еуропадағы талай елдерге сатып келген компания. Сонымен осы жетіде өткен осы ең маңызды 4 жаңалықты жаңа сараптап өттік, талдап өттік. Мен мұршам келгенше 7 сайын мен осындай эфирге шығып тұрамын. Сендерге маңызды деген жаңалықтарды талдап отырамын. Әсіресе оның себептері, салдары, оның зардаптары және қоғамға деген қандай пайдасы, жоқ пайдасыздығын талдап отырамын. Сондықтан тыңдағандарыңызға, көргендеріңізге көп рахмет. Сау-сәлемет, келесі кездескенше.